Бұдан бұлай аз қамтылған көп балалы отбасыларға мектепке жол акциясы аясында белгіленген ақша сол баланың ата-анасының жеке шотына аударылады. Бірақ талап қажетті құрал жабдықтарды сатып алғаннан кейін оны растайтын құжатпен есеп берілуі керек. Әрбір білім алушыға киім, оқу құралдарын сатып алуға деп бөлінген қаражат сомасы 43.407 теңгені құрайды. Ал материалдық көмекті алу үшін баланың ата-анасы мектеп директорының атына өтініш жазса болады. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте балалардың құқығын қорғау комитетінің төрағасы Насымжан Оспанова айтты. Материалдық көмек киім-кешек, оның ішінде мектеп формасы, аяқ киім, оқу құралдарын сатып алу үшін бөлінеді. Осы мақсатта әкімдіктер 500 мыңнан астам баланы мектепке даярлау үшін тиісті қаражатты бөлді. Материалдық көмек көлемі барлық өңірлер үшін соңғы 3 жылда 2,5 есе артты. Мәселен, 17 мыңнан 43 мың теңгеге өсіп отыр. Қазіргі таңда өңірлер мектеп жинақтарын сатып алу үшін ата-анасының немесе оларды алмастыратын тұлғалардың есепшотына қаражатты аударуды басталды. Айта кетейік, бүгінде ата-аналардың шоттарына 3,4 миллиард теңгеден астам қаражат аударылған. Оның аясында 78 мыңға жуық бала қамтылады.